Ауған соғысының ардагерлері арасында бильярдтан турнир өтті. Шара ардагер Юрий Логвиненконы еске алуға арналған. Жарысқа Ақтау, Атыраудан кәсіби ойыншылар қатысты. Юрий Логвиненко бильярдтан Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы болған. Ол өзінің бар білгенін, шеберлігін жастарға үйретті. Спортшыларды баулыды. Ауған жерінде әскери борышын бірге өтеген Ахан Байханатовта спорттың бұл түрін досынан үйреніп, республикалық облыстық турнирлерде жеңіске жетіп жүр. Он мне подарил вот этот ки под номером 31-20-30. Бірде ол маған мына кейді сыйлыққа тарту етті. 312-030 нөмірлі кей мен үшін бильярд деген керемет бір дүниенің есігін ашты десем артық болмас. Содан бері осы ойынға деген қызығушылығым басылған емес. Ерекше ойын, көп ойлануға тура келеді. Өз-өзіңмен тынымсыз жұмыс жасайсың. Бір сөзбен айтсам, бильярд интеллектуалды ойын. Еске алу турниріне қатысқан ойыншылардың арасында кәсіби шеберлер де бар. Олардың айтуынша, 2-3 сағат бильярд ойнаған адам 7-8 шақырымды еңсереді екен. Төзімділік, шыдамдылыққа да машықтандырады. Кәсіби ойыншылар бильярдқа балаларды тартуға кеңес береді. Тек әр адамның өзінің кейі болуы шарт. Шардың барлығы өзі бір ерекшелігімен жасалынған, дәлдікпен. Номатаның өзі ол құрмата салынбайды мұнда, қарапайым. Өзім әдейі арналған матасы болады. Таяқтың да, мысалы мен қолымда таяқ, арисов деген мастердің таяғы, тау осындай неше түрлі мастердің таяқтарын ойналады. Әкім өзінің бойына, салмағына, сосын тығызлығына байланысты. Сосын мана соққан кезде соққының дәлдік болу үшін әркім өзіне таңдап алады. 15-ші ақпанда кеңес әскерінің ауған жерінен шығарылғанына 31 жыл толады. Осыған орай ардагерлер түрлі әскери патриоттық шара өткізбек. Алдағы уақытта ерлік сабақтары, спорттық жарыстар ұйымдастырылады. Біздің ауған соғысының ардагерлері көптеген бильярдпен әуестенеді, сонымен ойнайды. Сол жаңа салауатты спортпен салауатты өмір салтын ұйымдастыруда өздерін қосатқан зор үлестері бар. Сол себепті осы жарысты ұйымдастырып, бұл жарысты енді соңғы емес. Мынау жастарды спортқа баулуға, жоғары буын, аға буын, оған соғысының ардагерлері өздерін көрсетіп жатқан бір үлкен үлгі деп санаймыз. Қонысбек Терекұлы, Азамат Сауқанов, Ақтөбе телеарнасы.